Армысыздар ағайын, тікелей эфирде күн тәртібі хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабұлұлы. Қадірменді студия қонақтары, хабарымызға қош келдіңіздер. Бүгінгі күн тәртібі бағдарламасында атом электростанциясының біздің салынған күнде біздің экономикамызға және энергетика саласына қандай оң әсер етеді, соны сарапшылармен талдайтын боламыз. Ең алдымен мен осы қонақтарымызды сіздерге таныстырып өтейін. Азат Сарпеков, Қазақстан Республикасы энергетика министрлігі атомдық және энергетикалық қадағалау мен бақылау комитеті төрағасының орынбасары. Бізде қонақта Мұқаш Ескендіров, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты. Келесі қонағымыз Бақытжан Оразбеков, Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің ядролық физика, жаңа материалдар және нанотехнология кафедрасының аға оқытушысы. Сондай-ақ бізбен қазір Zoom-мен байланысқа шығып тұрған спикерлеріміз бар. Данияр Жансейітов, ядролық физика институтының жетекші ғылыми қызметкері. Zoom арқылы қосылып тұрған тағы да бір спикеріміз Манарбек Қылышқанов, үлбі металлургиялық зауыты ғылыми орталығының басшысы, физика-математика ғылымдарының докторы, профессор. Қадірменді спикерлер, хабарымызға қатысуға келісім бергендеріңіз үшін сіздерге барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Қазір мен енді ең алғашқы сұрақты министрліктің өкілі Азат Сарпеков мырзаға қояйын деп тұрмын. Азат мырза, жалпы енді халыққа қазір жан-жақты түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр ғой. Жалпы енді біз энергетика тапшылығын шешетін атом электростанциясын жан-жақты талқыладық. Енді біздің экономикамызға қандай тиімді тұстар бар? Соған да бір тоқталып өтсеңіз, жалпы енді осы құрылыстың негізгі маңыздылығына тоқталсаңыз. Енді қазіргі таңда экономиканы айта кететін болсақ, мына енді ең алдымен амандаса кетейін қазақ халқына. Кешіресіздер. Қазіргі таңда мына бізде атомдық және энергетикалық қадағалау мен бақылау комитетінің бізде жаңағы орталықтанған база бар. Мына қай қалада, қай өңірде қанша мегаваттқа мысалы үшін сұраныс бар, қай жерде қандай өндірістің дамуы болашағы бар деген осындай алдағы 10 жылдыққа, 5 жылдыққа, 20 жылдыққа болжау жасалып отырады. Бұл мемлекеттің даму қарсаңында қазіргі таңның өзінде мысалы үшін сұраныс энергетика саласында, электр энергиясында Қазақстан өзін қазіргі таңдамына қолданылған энергетикасын күндіз-түндік балансты алған кезде жауып тұрған менде, болашақта дамуға 8 гигаватқа қазіргі таңда сұраныс қағазы бар. Яғни электр энергиясы енді завод деген мәселелер, өндіріс мәселелер бір жылда, екі жылда салына кетпейді ғой. Сондықтан 3 жылдықта, 5 жылдықта осындай бізге электр энергиясы қажет. 8 гигаваттың қажет болып тұрғаны қазіргі таңда белгілі. Және де өздеріңіз біліп отырсыздар, бұрын мысал үшін жай үйдің өзі бір 10 киловаттпен шектелетін болатын болса, қазір мына жаңа технология мен үйде қолданатын, шындығын айтқанда мына жеңге келіндеріміздің енді жолының болғанында шығар, жаңа технологияның дамығаны барлық нәрсе электронды түрде көбінде іске асып жатады кір жуғаннан бастап. Соның барлығы жай тұтынудан бастап IT және де мына көлік, өндіріс, металлургия салаларының барлығын алып қараған кезде өте үлкен электр энергиясын дамуға жетеді. Бірақ өздеріңіз білесіздер, бізде 2050-2060 жылға дейін Париж келісімі деген болатын. Қазіргі таңда біздің Қазақстанның 66% энергиясында өндіруге көмірдің үлесі болып тұр. Көмірді өздеріңіз білесіздер, мына қазіргі таңда экология заңында күшейткені, оның үстінде әр мына көмірді қолданғанның өзінде қазір энергетикада қыруар қаржыны жұмсалып, осы жаңағы ауаға кететін оттекті және де басқа да газдардың бөлінуін азайтумен күнделікті арпалысып жатырмыз. Экологияны басқа да министрліктер, өндіріс министрлігі де. Сондықтан осы біздің жаңағы көмірден арылуға және оның үстіне жаңағы экономикамыздың әрі қарай дамуына, мына экология жағынан да және де әлемдік жылу деген бір үлкен мәселе бар. Сол мәселелердің бәрін келтіргенге мысалы үшін әлем бойынша 400-ден астам осындай атом жұмыс істеп тұрған жаңағы атомдық станциялар бар. Енді мен ойлаймын, олардың да ол экономикасы алға дамып кеткен көбінде мемлекеттерде салынған. Енді қай мемлекет болсын, қай жер болсын, өз халқының, біздің конституцияда
ең бірінші заң білесіздер, ол біздің халқымыз, адамымыз және де осы Қазақстандағы өмір сүріп жатқан өз халқымыз болып саналады. Сондықтан да енді әр мемлекет осыны дамып жасап жатқан мемлекет менің ойымша өз халқының жауы емес қой. Сондықтан бұл болашаққа дамуға әр қарай бір қадам болатын жаңа жол деп айтсақ болады. Оның үстіне енді бізде Қазақстанда бұл атом саласында уран өндіруден Қазақстан алдағы үштікте, білеге білсеңіздер, сондықтан бізде шикізат мәселесі, одан бізде ешқандай сұрақ жоқ. Қазақстанда өндіріліп жатқан уран қазіргі таңда тек қана уран түрінде ғана кетіп, басқа жерлерге жаңағы қамтамасыз етіліп тұрған жоқ. Бірақ ол Өскемен қаласында бізде үлбі металлургиялық зауыты бар. Ол жерде қазіргі таңда мына жылу бөлетін таблеткалар және де жылу бөлетін блоктарға дейін сол жерде жиналып, толығымен бұл шикізат емес, уже өнім ретінде Қытай мемлекеттеріне, басқа мемлекеттерінде қамтамасыз етіп отыр. Бұл жаңа айтады ғой, низкообогащённый деп айтамыз. Қару саласына қолданатын уран емес. Бұл жаңағы медицина саласына, өндіріс саласына, барлық косметология саласына да қолданылатын сондай жаңа бір уранның түрін Қазақстан ең алдымен осы үлкен өндірісті өндіріп отыр. Және де толығымен бізде енді халқымыз, өзімде Семей жерінің тумасымын, сондықтан жақсы білем, сол жерде туып өскенбіз, Қарқаралы мен Семейдің ортасында. Қазақ халқы әлемдік осындай бір үлкен тексерістің зардабына бір тап болған халық болғандықтан бізде ең алдымен бұны қару ретінде көріп қалады да. Сондықтан енді бұны дұрыс түсіну керек. Қазіргі технология бойынша ол дұрыс қолданылып жатқан. Жаңа технологияны енді аяқты алға нық сеніммен үкімет басында отырған ағаларымыз да бұны тек қана бір жыл емес, 30 жыл біздің осы тарихымыздың ішінде осы сұрақ қарастырылып келе жатыр. Сондықтан осы сұрақты енді алдыға халқымыз шешеді ғой. Осындай халық болып шешіледі деген ойдамыз. Иә, сонда енді сіздің айтқаныңыздан ұққанымыз, бұл тек қана энергетика саласы емес, бүкіл IT саласы болсын, медицина саласы болсын, тіпті косметикаға дейін осы өндірісті жолға қоюға, бұл атом үлкен бір қолдануға болады деген. Алға қадам жасауға елімізді мық болып әрі қарай жүруге үлкен қолданатын мәселе. Бір жаңа технологияның бір түрі дейсіз ғой. Жақсы. Онда келесі сұрақты Мұқаш мырза өзіңізге бағыттасам, жалпы енді сіз өзіңіз өндірісте жұмыс істеген мамансыз, енді бұл үлкен бір алып құрылыс қой. Ертең мысалға халық шешетін болса, жасау керек, осы бізге керек деген дауыс беретін болса, сондай шешім шығарылса, енді осының құрылысы барысында біз нені ескеруіміз керек, қандай мәселелерге ерекше назар аударуымыз керек, осы атом өнеркәсібімен қоса тағдан енді қоса дамытуымыз керек. Бұл да енді үлкен мүмкіндік қой, бұлай қарап тұрсақ. Енді негізінде жаңағы энергетика саласы бұл экономикамыз негізі ғой. Иә, әрине, қамы ғой енді. Иә, егінде анау есіңізде болатын болса, мынау кеңес одағы кезінде құрылған кезде анау өзіміздің Лениннің несі бар, коммунизм это советская власть плюс электрификация всей страны дейді. Иә, сол сияқты. Бірақ мынау біздің мемлекетімізде енді мынау кеңес одағынан бері келіп жатқан энергетиканың барлық саласы дамыды. Иә, бізде жаңағы жылу станциялары бар, су станциялары бар, қазір жаңағыда мынау жел, күн станциялары да қазір дамып келе жатыр. Ал енді осы уақытқа дейін бізде осы соңғы жаңағы әріптесім айтып кетті, 30 жылдың ішінде дискуссия болып жүрген нәрсе, бұл атом электростанциясы Қазақстанда саламыз ба, салмаймыз ба? Әрине, мен өзім мына өндіріс саласында болғаннан кейін, әрине, мұндай күрделі технология біздің қазақ халқына керек деп ойлаймын. Сондықтан себебі бұл тағы да өндіріс, бұл жаңағы біздің жастарымыздың өндіріс істеген интеллектісін жоғарылатуға және де сондай күрделі технологияны игеруге менің ойымша керек нәрсе деп ойлаймын. Барлық жерде мынау енді бізде кейбірде кім істейді, қалай істейді деп ойлайды ғой. Бірақ енді мен өзім химия саласында жұмыс жасап жатқанда, мысалға мыңдаған өзіміздің ұл қыздарымыз сол жерде жұмыс істеп жатыр. Мынау түсті металлургияда істеп жатқан өзіміздің жаңағы ұл қыздарымыз жасап жатыр. Қара металлургияда. Барлық жерде энергетика саласында бәрін істеп жатқан өзіміздің азаматтар бар. Ешкім кеп істеп жасап жатқан жоқ қой, өзіміз жасап жатырмыз. Сондықтан әрине бұл атом станциясының енді әрқайсысының өзінің жаңағы
отыз жақтары да бар, кемшіліктері де бар. Негізінде енді бұнысы құрылыс кезінде әрине ең көп көңіл бөлінетін бұл қауіпсіздік ол жерде. Әрине сондықтан бұл енді оңай тірлік емес, сондықтан қауіпсіздік жағына көп көңіл бөліну керек. Ал енді ол бір күнде салынатын тірлік емес. Оның жаңағы егер ертең Қазақстан халқы салу керек деп шешім қабылдайтын болса, одан кейін ар жағында оның жобалау жұмыстары бар. Одан кейін жаңағы кімнің қалай технологиясын алу, таңдау, тендер болады, оны таңдау керек. Ол жаңа бір күндік тірлік емес. Кем дегенде сол 7-10 жыл деп отыр ғой барлық жерде. Сондықтан ол сол уақыттың өзі жеткілікті болады. Ол жерде кадр мәселесін де шешуге болады. Сондықтан мынау көптеген біздің кәсіпкерлерімізге ол да жаңағы жұмыс, себебі ол кезде қолданылатын жаңағы құрылыс материалдарынан бастап жаңағы жаңағы монтаждық жұмыстар бар, оның барлығы кім жасайды? Негізінде осы өзіміздің Қазақстанның кәсіпкерлері жасайды. Жергілікті мамандар, иә. Сондықтан құрылыс кезінде айтады, 8-10 мыңға дейін адам жұмыс істейді дейді. Оның негізгі бөлігі әрине ол өзіміздің азаматтар болады. Ал ертең ол станция жұмысқа кіргеннен кейін 2000-ға жуық деп жан тек қана станцияның өзінде. Оның айналасында енді барлық жерде бізде анау мультипликативный эффект деген болады ғой, иә. Бір жұмыс орны әрқайсы тағы да бір 10 жұмыс орны жаңағы пайда болды. Сондықтан менің ойымша бұл енді былтыр президентіміз өз жолдауында мынау Қазақстан экономикасының мына өндірістік каркасын жаңағы құру керек деп тапсырма берді. Қазірдің өзінде мынау 17 үлкен ірі жобалардың барлығы тізімі бар, оны іске асырады. Сондықтан әрине менің ойымша солған керекті мынау энергия көздері бізге керек деп ойлаймын. Сондықтан бұл жаңағы бұл енді тек қана атом станциясы салғанда басқа жаңағы энергия көздері салынбайды деген сөз емес қой. Жел, күн электростанциялары оларда салынады. Кейін жаңағы мынау Көкшетауда, Семейде жаңағы Ресей жаңағы 1000 мегаваттық екі станция салады, жылу станцияларды салады. Ол да салынып жатыр ғой. Сондықтан мұның барлығы мынау экономикамыздың ертеңіне, болашағына керек деп ойлаймын. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Онда қазір біз Zoom арқылы байланысқа шығып тұрған Үлбі металлургиялық зауытының ғылыми ортағының басшысы Манарбек Қылышқанов мырзаға келесі сұрақтарымызды қойсақ, Манарбек мырза, енді шынымен де қазіргі енді жаңа энергетика министрлігінің өкілі де атап өткендей, жалпы енді осы мына уран өнімдерін шығарып жатқан бірден бір мекеме, енді былай айтсақ, әлем бойынша да сіздердің орындарыңыз бөлек екен. Сондықтан да қазіргі айналысып жатқан жұмыстарыңыз, егер де осы атом электростанциясы салынатын болса, онда сіздердің осы өнімдеріңізді қуат көзі ретінде пайдаланатын болады ғой, иә? Оның қазір сіздердің қуаттылықтарыңыз қандай деңгейде? Армысыздар, құрметті әріптестер, енді алдағы спикерлердің сөзін қолдай кеткім келеді. Бүгінгі таңда жалпы энергетика деген ең басты, энергия деген ең басты ресурстардың бірі болып отыр. Өйткені қаржы, жабдық, оның барлығын басқа елдерден сатып алуға болады. Ал энергия көздерін тек энергетикалық жүйесі бірлескен көршілес елдерден ғана ала аламыз. Біз Еуропадан немесе Америкадан энергия ала алмаймыз. Сондықтан не істеу керек? Өзіміздің энергетика саламызды түзеуіміз керек. Алдындағы спикерлер айтып өтті, тек атом саласы емес, сонымен қатар басқа да энергия көздері дамитын болады. 35-ші жылға дейін министрліктің концепциясы бар. Ол жерде газ көздері және жаңартылатын энергия көздері дамиды және оларды беретін үлесі атом энергиясына қарағанда әлдеқайда көп. Бірақ атом энергиясын бізге дамытуымыз керек, өйткені 2060 жылға қарай біз көміртегінің ауаға шығарылатын шығын мөлшерін азайтуымыз керек, әйтпесе көміртегіне салынатын салықтар дейміз. Сондықтан базалық генерация көзі ретінде және ауаны ластамайтын, көміртегін шығармайтын көзі ретінде атом станциясы ол бірден бір шешім болып табылады. Енді біздің зауытқа оралатын болсақ, бүгінгі таңда Газатомпром әлемде уран өндіру бойынша бірінші орында, ал уран қоры бойынша Қазақстан екінші орында орналасқан. Бүгінгі таңда біздің заводта осы атом реакторларынан отын дайындайтын уран тотығын шығарамыз ұнтақ түрінде, және ол ұнтақтан уран таблеткалары дайындалады. Және 2021 жылда Ульба ТВС деген мекеме ашылған. Ол жерде атом реакторларына қойылатын жинақтарды дайын өнім ретінде шығарып жатырмыз. Алғашқы партиялары реакторға жүктеліп,
қазіргі таңда сәтті жұмыс істеп жатыр. Ешқандай проблема жоқ. Егер де осы біздегі таблеткеге сәйкес дизайнда, яғни француз дизайнында реактор Қазақстанда салынатын болса, онда ешқандай проблема жоқ. Біздегі бар учаскелердің қуаттылығы артылады да, қосымша уран мөлшері шығып, қазақстандық реакторға үлбі металлургиялық зауыты қажетті отынды шығарып бере алады. Біздің оған біліктілігіміз де және мүмкіндігіміз де жеткілікті. Егер де басқа дизайнда реактор салынатын болса, өйткені әзірше тізімде 4 мемлекет қарастырылған, ең жаңа тәжірибесі мол және реакторлар қауіпсіз деп саналатын Қазақстанға келеді дейтін. Ондай жағдайда қосымша таблетка жасайтын участок құрылу керек, және сол жерде таблеткалар шығарылу керек болады. Енді ол үшін тағы да біздің біліктілігіміз бар, жасауға болады, тек жабдық алып сол өндірісті жолға қою керек. Ол үшін уақыт жеткілікті деп ойлаймын, өйткені осы станция референдум халық қолдап оң шешім шығаратын болса, осы станцияны салуға 10-12 жыл уақыт кетеді деп дегендей болжамдар бар. Бірталай уақыт, ол уақыттың ішінде заводта қажетті жабдықтарды алып, сондай қажетті участокты жасап шығуға болады, онда ешқандай проблема көп тұрған жоқ. Жақсы, тағы да бір сұрақ, Манарбек мырза, жаңа өзіңіз атап өттіңіз ғой, басқа мемлекеттерде сіздердің өнімдеріңізді пайдаланады, шетелдерге де шығарамыз деп. Сол мемлекеттерді атап өтсеңіз, қазір сіздердің өнімдеріңізді кімдер алып жатыр? Жалпы біздің жаңағы уран ұнтақтары Ресей арқылы бізде жаңа байытылады, сонан кейін басқа мемлекеттер алады. Жалпы алғанда біздің дайын таблеткамызды және жинақтарды ол Қытай Республикасының реакторларынан алынған. Өйткені француз дизайнмен жасалған реакторлар бүгінде Қытайда жұмыс жасап жатыр. Біздегі Ульба ТВС мекемесі сол дайын отынды сол Қытайға сатып отыр бүгінгі таңда. Ал егер шикізатты кез келген мемлекетке беруге болады, ол жерде географиясы өте үлкен, и Жапон, Евросоюз елдері, Америка барлығы біздің уранды алып отыр бүгінгі таңда. Өйткені біз әлемде нарықта уранның 40%-дай мөлшерін Қазақстан алады. Жақсы. Шынымен де бұл енді бұл саланың әлеуетінің үлкен екендігін көрсетеді. Енді шынымен де тек мысалға қазір Қытайдың өзінде де осы атом электр станцияларының көптеп салынып жатқандығы белгілі. Бұған қоса енді және өздеріңіз атап өткендей ақш жапония сияқты өркениетті мемлекеттер еуропа елдері пайдаланып жатқан болса шынымен де бұл сала енді бұл саладан мысалға біз өз елімізде де дамыта отырып жаңаша бір тәжірибе жинақтауға толыққанды мүмкіндігіміз бар екендігі белгілі. Енді мен қазір тағы да бізбен байланысқа шығып тұрған бақытжан оразбеков жоқ кешіріңіздер зум арқылы байланысқа шығып тұрған данияр жансейітов мырзамен сөйлессек, ядролық физика институты жетекші ғылыми қызметкері. Данияр мырза, жалпы енді сіздерде бірден бір осы реакторларды зерттеп жүрген мамансыздар, сондықтан да бұл саладағы біздің жетістіктерімізге де тоқталып өтсеңіз, сіздер қандай-қандай қазір осындай халықаралық жобалармен айналысып жүрсіздер, бір атап өтетін жобаларыңыз болса, атап өтсеңіз. Әрине, саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Қазіргі таңда Қазақстанда жаңа әріптестерім айтқандай біздің атомдық салада біздің орысшаның компетенциямыз дейді ғой, әлеуетіміз жеткілікті. Бізде Қазақстанда дәл қазір 3 ядролық реактор жұмыс істеп жатыр. Оның біреуі стационарлы ядролық реактор, ол Алматы қаласының төбінде орналасқан біздің ядролық физика институтында жұмыс істейді. Ода 100 шақты маман қазіргі таңда жұмыс жасауда. Одан бөлек Абай облысында Курчатов қаласында 2 импульсті реактор жұмыс істеп жатыр. Мысалға біздің реакторда біз ғылыми жұмыстар жүргіземіз. Одан бөлек біз өндірістік жұмыстарды жүргіземіз. Енді өндіріс. Біз бейбіт атом дегенде ең бастысы біздің ойымызға келетін нәрсе ол әрине атом электр станциясы. Әрине. Бірақ бейбіт атом олмен шектелмеу керек. Біз мысалы ядролық медицинаны алайық. Қазір Қазақстанда онкологиялық аурулармен ауыратын қазақстандықтардың саны жыл сайын өсіп келе жатыр. Енді оларды емдейтін радиофарм препаратты осы біздің ядролық реакторларда біз өндіреміз. Ол дегеніміз олардың алдын ала диагностикалау үшін, одан бөлек жаңағы
онкологиялық ауруларды емдеу үшін бізде мысалы үш түрлі радиофарм препарат шығарылады. Оны біз Алматы қаласы, Семей қаласына, Шымкент қаласына және Астана қаласында орналасқан онкологиялық ауруханаларға, ядролық медицина орталықтарына тасымалдаймыз. Сөйтіп қазақстандықтарды онымен алдын ала диагностикалық емдейміз. Ол бір жұмыс атқарылып жатыр. Одан бөлек, былтыр МАГАТЭ конференциясының шеңберінде Қазақстан Республикасы осы Орталық Азияда бірінші болып тендерді Қырғыз Республикасына радиофарм препараттарды экспорттау үшін тендерді жеңіп алды. Біз одан бөлек Қазақстан өзіміздің қалаларға емес, қазір осы жылы біздің ядролық физика институты бірінші рет Қырғыз Республикасына онкологиялық жаңағы ауруларды диагностика емдеу үшін радиофарм препараттарды экспорттады. Ол өндірістің бір көрінісі. Енді ғылыми жұмыстарды атап өтетін болсақ, қазір біздің институтта жапондық ғалымдармен бірігіп үлкен жұмыстар атқарылуда. Қазір жапондықтар өздерінде біздегі енді зерттеу реакторы ғой, мен жаңа айтып өткен. Зерттеу реакторлары осы Фукусимадан кейін саны азайды да, олар енді қазір 4-ші буынды реакторларды саламыз деген жоспарда жапон инженерлері. Бірақ ол жақта қандай отын қолданады, ол жақта жаңағы бетонның маркасы қандай болу керек, элементарно жаңағы ішінде қолданатын отынның қабыршақтары қандай болу керек, бұл материалдарды олар алдын ала зерттеу керек. Бірақ оларға жаңағы нейтронның шоғыры керек. Ол нейтрон шоғырын біздің осы ядролық физика институтының құрамында біздің мамандармен бірігіп, қазір жапон ғалымдары осы 4-ші буында қолданылатын газдық суытушы элементтері бар реакторлардың жүйелерін тәжірибе жасалды. Бұл ғылыми жағы жаңағы біздің Қазақстанда болып жатқан ядролық технологиялардың қолданысын, мысалы жаңа сіз айтқандай, қандай артықшылықтары бар, қандай плюстары бар, қандай қарым қатынасы бар деген сұраққа жауап ретінде осыны айтар едім. Жақсы, рахмет. Шынымен де бұл да үлкен атап өтетіндей жетістіктер екен. Шынымен де біздің ғалымдарымыз енді бұл ядролық физика институтының білікті мамандарының бұл жұмыстарының әлемдік деңгейде мойындалып жатқандығы да бұл шын айту керек жақсы ақпарат екендігі белгілі. Сондықтан да егер де салынған күннің өзінде де осы атом электр станциясы біздің осы оның жұмысына байланысты, қауіпсіздігіне байланысты және әртүрлі мәселелеріне байланысты зерттеу жұмыстары болсын, немесе оны әрі қарай дамыту мәселелеріне байланысты өзіміздің білікті мамандарымыздың бар екендігіне нақты көз жеткізіп тұрмыз. Енді мен келесі сұрақты Бақытжан мырза өзіңізге қояйын деп тұрмын. Енді бізде Евразия ұлттық университетінде және ядролық физика, жаңа материалдар және нанотехнология кафедрасының өзіңіз өкіл екенсіз. Жалпы енді қазір сіздердің оқу орындарыңызда қандай осы салада ғылыми жетістіктер бар, ғылыми жобалар жүзеге асып жатыр, мамандардың әлеуеті қандай сіздерді дайындап жатқан? Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер және әріптестер. Жалпы біздің университетте осы атомдық электростанцияларға қатысты жекеленген, мысалы, сабақтар жүргізіледі деп айтуға болады. Дербес жағдайда мен өзім атомдық реакторлар деген сабақтан беріп жүрмін. Соның ішінде біз атомдық электростанцияларға қандай таблеткалар керек, және осы таблеткалардың өндірістік технологиялар жөнінде, және атомдық электростанциялардың түрлері қандай, олардың түрлері энергетикалық жөнінде, және олардың контурлар жағынан бөлінетін әртүрлі түрлері болады. Сондықтан осы тақырыпта біздер студенттермен тек қана былай үйрету емес, былай қысқаша да диалог бойынша да сондай үйрететін сабақтар жүргізіп жатады. Жобаларға қатысты бізде мен өзім жеке ғылыммен айналысам, Евразия ұлттық университетінде негізгі бағытым ядролық реакцияларды модельдеу болып табылады. Жалпы осы мен ойымша халыққа біздер тек қана атомдық электростанция керек дегеннен бөлек, атомдық электростанциялардың қалай жұмыс істейді, және оның жұмыс істейтін болатын болса, оған берілетін қауіпсіздік, қолданылатын қауіпсіздік шаралар қандай деген сияқты мәселелерді, әлемде қандай деңгейде ол деген сияқты, иә, мәселелерді халыққа таныстыру керек сияқты. Сондықтан кішкене уақыт болатын болса, мен таныстырып кетейін. Жалпы электр энергиясын біз тұрмыста және өндірісте қалай қолданатынымызды,
Міне, ең бірінші жел және күн энергетикасы, күн энергетикасынан алатын электрлік қуат қайдан келеді? Біз білеміз, солнечный күн панельдері бар ғой. Оларда принцип мынандай. Жартылай өткізгіштер бар. Жартылай өткізгіштерге біздер күннің сәулесі арқылы энергия береміз де, ондағы электрондарды бір бағытпен қозғалтамыз. Яғни электрондардың бағыты болғандықтан бізде онықта ол жақта электр кернеулігі бар деген сөз. Оны біз ары қарай сақтап, немесе өндіріске емес, жалпы күнделікті өмірімізге қолдануға болады. Жел энергетикасы деген түсінікті, жел келеді, біздің үлкен-үлкен вентиляторларды келіп айналдырады, ол жақта турбина айналдырады, ары қарай генераторға кетеді, оны сақтаймыз, ары қарай қолданамыз. Ал енді осы атом электростанциясына тоқтала өтетін болатынсақ, мен өзім шетелде оқып жүрген кезде кішкентай балалардың мынандай қызық диалогын естіп қалдым, шыны керек. Олар бір-бірімен келіп әңгімелесіп отқан кезде өзін таң қаласын. Бірінші, екінші сынып оқитын кішкентай балалар ау деймін. Біріншісі, екіншісінен сұрайды, сен атомдық электростанцияларын қалай іске қосылатынын білесің бе, қалай жандыратынын білесің бе дейді. Мүмкін сіріңкемен келіп жағып жіберетін шығармыз дейді. Балалардың өздері сұрап жатыр. Балалардың өздері бір-бірімен, үлкендердің өзінде әлі ақпарат аз болып тұр ғой. Сонсын анау бірінші бала айтады, жоқ олай емес дейді. Бізге атомдық электростанциясын қосу үшін бізге нейтрон шоғыры қажет болады деп. Соны кішкене өзім бай таң алдым да, енді соншама ядролық физика саласында оқып-оқып келіп, анау балалардың сондай біліміне риза болдым. Риза болдым шыны керек. Расында атом электростанцияларында бізде реакторлар бар. Не үшін атомдық деп аталатын білмеймін, не үшін, бірақ негізгі энергия көзі ядролық реакциялардан келетін энергия болып табылады. Сізде мысалы ауыр, аса ауыр ядро бар, уран 235 деген, соны біз кішкентай бейтарап нейтрондармен келіп атқылаған кезде, ол орнықсыз күйге ауысады да, сосын ол ары қарай шашырайды, жан жаққа бытырайды, қазақша сөзбен айтқан кезде. Және осы реакцияның нәтижесінде бізде қосымша энергия бөлінеді де, пайда болған жаңа элементтер қосымша кинетикалық энергия алып, ол бүкіл жерді қозғап, содан біз жылу аламыз. Осы жылуды ары қарай біз бірінші контурға береміз, және екінші контурға береміз, және тағы сондай сияқты. Жақсы. Сізде енді бұл шынымен де біздің енді бір жағынан ақпараттық түсініктемелік жұмысқа да назар аударуымыз керек қой, және өзіңіз айтып отырғандай. Егер де өркениетті елдерде балалардың өздері соны талқылап отыратын болса, бізде және шын айтуымыз керек. Үлкен адамдардың өзі, ересек адамдардың өздері бұл мәселені қазір талқылауда ақпараттар аз екенде, білімдері аз екендігі көрініп жатыр. Өйткені біз және өзімізде түрлі-түрлі кезінде фобиялар болған, содан әлі арыла алмай жатқан сияқтымыз. Енді жаңа технология дамып жатқан заманда жаңа әдістер қолданылады ғой. Енді атом электростанциясы қазір әлемде солай қолданып жатқандықтан, сондықтан да бізде оның тәжірибе жүзінде байқап көруіміз керек сияқты. Енді қазіргі жалпы енді халықтың пікірі осы референдумда белгілі болады ғой. Сондықтан да біздің де мақсатымыз осындай болса да, мына мамандардың да пікірін халыққа жеткізу. Қазір енді келесі сұрақты мен Азат мырза тағы да өзіңізге қояйын. Жалпы жаңа айтып отырмыз ғой, біз тек энергетика саласында осы атом электростанциясы ғана емес, сонымен қатар және басқа да энергетика түрлерін, және газбен, басқа да және табиғи құбылыстар арқылы жасалатын энергетика көздерін дамытуға да назар аударып жатқан шығармыз. Өйткені бұл енді тек қана атом электростанциясымен ғана айналысып кетеміз деген мәселе емес қой. Сондықтан да бұл жолғы электростанциясы тек оңтүстік өңірдің мәселесін шешеді ғой. Әрі қарайғы біздің басқа да өңірлерде сол бұрынғы бағыттағы жұмыстар жалғаса бере ме? Енді бұл жаңа тек қана оңтүстік өңірді шешпейді. Ағай өңірді шешеді. Бұл енді екінші бір мәселе болды да, енді қазір халықтың бәрінде сондай сұрақ қой, қай жерде салынады, неге ол жерде оны құрылғыны орналастырады, ол су үшін бе, немесе мына біздің табиғатымызда орналасқан су мәселесін, жүйесін құртып тастай ма деген сұрақ. Экология деген мәселе бар ғой. Экология бұза ма деген. Біріншіден, енді мысал үшін, қазіргі таңда егер халық шешіп салынатын жағдай болатын болса, бұл мына Қазақстанымыздың оңтүстік, солтүстік, шығыс, батыс, біздің енді әлемде 9-ші орын алатын үлкен территориямыз бар ғой.
Оның үстіне өздеріңіз білесіздер, біз бұрында ТМД мемлекетінің ішінде барлық ортақ бір жүйе болды, сол жүйенің ішінде Қазақстан өз жүйесін жеке қолданып отыр. Тәуелсіздігімізден кейін. Электр жүйесін. Электр жүйесін айтып отырмын. Жаңағы салынатын орынның мысал үшін таңдалуына қараған кезде, бұл жаңағы Қазақстанның оңтүстігі мен солтүстігін, батысы мен шығысын бір-біріне жалғап тұратын үлкен бір бес мемлекеттік республикалық линиялар бар. Электр желілер. Сол желілердің мысал үшін жан жаққа да бұл атомды сала салғаннан кейін, АЭС-ті сала салғаннан кейін мысал үшін салдық, содан кейін сұрақтың бәрін ұмыттық дейтін мәселе емес. Бұл АЭС-ті салып болғаннан кейін біздің екінші мысал үшін қосымша 10 жыл 12 жыл салынған кезде бізде бағдарлама бойынша желілердің нагрузкасын, желілерге түсетін күшті дұрыс есептеу. Сондықтан жаңағы бес негізгі Қазақстанның жан жағын, оның сыртқы мемлекеттермен байланысын белгілейтін, соның деп ортасы алынатын болады. Неге десеңіздер, өйткені ол мына жүздік, мысалы үшін құбырды алатын болса, ол жүзден артық өткізбейді диаметр. Сол сияқты электр желісі де, мысалы үшін, әр сымның өзінің қалыңдығы бар, сол қалыңдығына байланысты өзінің кернеуін ғана өткізеді. Сол кернеулікті дұрыс жаңа бір жүйеде ұстап тұру үшін ол соған да үлкен назар аударылып болатын мәселе де. Екінші мысал үшін айтып кететін болсақ, мына бізде ГРЭС бар. Соның маңайында өзіңіз көріп отырсыз. Табиғаты қандай болса да, салқын болса да, жылы болса да, барлық өнеркәсіп сол жерде. Неге? Өйткені тоқты тасымалдау деген мәселе бар. Сол тасымалдау мәселесінің өзі екінші мәселе. Үшінші жаңағы өзіңіз айтып кеттіңіз, бірақ сөзіңізде оңтүстік жағы деп. Экономиканың дамуына үлкен әсер ететін тағы бір мәселе, бұл табиғаттың әсері. Дұрыс қой. Мысал үшін неге Шымкентте, Қызылордада жол керемет жақсы деп айтамыз, өйткені олар 90-ға дейін жол салады. Ал бізде мысалы үшін Қарағандыда табиғаттық мүмкіншіліктер бар. Сол сияқты мен осындай әр түрлі мәселеге қарасты шешілетін жағдай. Бұл үшін қаншама ғылыми институттар жұмыс істейді, бұл үшін қаншама энергетиктер нагрузканы санайды. Және жаңа айтып кететін тағы бір мәселе мына жұмыс орны деп отыр. Жұмыс орны мысалы үшін 5 киловатт тоқ өткізу үшін бір жерде 5-10 адам жұмыс істеп, бір трансформаторлық пункті ғана қарайтын болса, бұл жерде жаңағы қосымша 8 гигаватт тоқты кернеуді өткізу үшін бұл жерде жаңағы барлық реактордың үлкеюі бар. Ол штаттық жағдайдан үлкейеді, оның инвест программасы үлкейеді, оның жаңағы мүмкіншілігі үлкейеді. Яғни біз тек қана Қазақстан емес, мысалы үшін көрші мемлекеттерге де может басқа тарифпен оны ертең мына өзіміздің саяси жағдайда шешіліп жататын мәселе. Бірақ Қазақстанда сонымен қатар мына жел, одан мына жоңғар несі бар, жоңғарский ворота дейміз, жоңғар қақпасы бар. Сол жерде қазір мысалы үшін Маздар деген компаниялар үлкен желмен энергия көзін алатын жұмыс істеп жатыр. Оның астында міне мына астанамыздың қасында қазір 100 гигаваттық мысалы үшін күн сәулесінен алатын, олар тоқтамайды. Ол дами береді. Өйткені 2035 жылға дейінгі жаңа әріптесіміз айтып кетті, біздің концепция бойынша атом электростанциясын егер салатын болса, ол тек қана жаңағы 10-15% ғана жабады. Қалғанын желмен, күнмен қамтамасыз ете береміз. Әрі қарай жұмысымыз жалғасады. Жақсы, мен Мұқаш мырза өзіңізге келесі сұрағым. Жалпы енді бұл тағы да мысалы мына тариф мәселесі энергетика саласында енді іске қосылғаннан кейін соғанда қалай әсер етеді жалпы енді энергетика? Бұл енді көпшілікті алаңдататын мәселе ғой. Соған бір қысқа нұсқа өзіңіздің жауабыңызды айтсаңыз. Әрине, бұл енді бұл атом станциясын салу көп қаражатты қажет етеді. Әрине. Сондықтан қазір енді мамандардың бәрін сөйлеген сұрастырғанда тариф қалай болады дегенде, бұның барлығы қаржы көзінен байланысты болады. Иә. Сондықтан ол қаржы көзін егер мысалы мемлекет өз қаржымызға салатын болсақ, бұл әрине бір тариф болатын сияқты. Ал егер де мысалға
инвестиция тартып, басқа инвесторлар өздері салып, олар болса, олар шетелден келгеннен кейін, олар әрине салған ақшасын тезірек қайтарып алғысы келеді, ол жерде басқа тариф болады. Сондықтан мен әрине менің де өзімнің маша үмітім бар, что біз енді өзіміздің қаржымызбен салып, ертең одан шыққан электроэнергиямыз мынау біздің жаңағы кәсіпкерлерге қол жетімді болса, сондықтан ол ертең жаңағыдай мынау мысалға Турцияда салып жатыр ғой ресейлер, олар жаңағы тарифін белгілеген, жаңағы олар өздері басқарады, өздері сатады, ол жерде қымбаттау болады. Сондықтан бізге қарағанда, сондықтан әрине мынау бізге мынау тиімді болу керек. Ол тариф. Сондықтан бұл ертең жаңағы егер халық қолдаған кезде мамандар менің ойымша соны қолдану керек, сол бағдарламамен жұмыс істеу керек деп ойлаймын. Сондықтан ертең оны салып алғаннан кейін ертең 60-70 теңге болып тұратын болса, ертең жаңағы оны қалай өндіріс дамиды, ол өте қымбат болады. Сондықтан сол жағын ескеру керек деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Бұл енді үкіметтің тікелей олар жұмысы, сондықтан олар тек қана станция салу емес, ол сан ертең оны шыққан өнімді қолжетімді болу керек. Әріптесімді толықтырғым келген. Әрине, мынау оңтүстікте әрі қашында мынау энергия тапшылығы бар. Оның барлығы бар. Сондықтан ең бірінші оңтүстікте сол проблеманы шешу керек деп ойлаймын. Жақсы. Рахмет. Онда қадірменді спикерлер, біздің хабарымызға қатысып, осы бүгінгі тақырып бойынша өз пікірлеріңізді білдіргендеріңіз үшін сіздерге барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Қазір мен сөз кезегін жаңалықтар қызметіндегі әріптесім Ботагөзге беремін. Ботагөз, сөз тізгіні сізде. Еркін аға, рахмет, саламатсыз ба. У нас есть сегодня новости по вашей теме, которую вы обсуждали. Члены Народного штаба по вопросу строительства АЭС встретились с жителями Туркестанской области. Как прошла встреча, расскажем в выпуске новостей. Не пропустите в 16:00.